Сейфуллин атындағы 165-ші мектептің көркем еңбек пәнін мұғаліміміз Юнунаев Қуаныш. Біз көркем еңбек пәні бойынша өткізіліп жатқан домбыра жасау үйірмесінде оқушыларды осы қазақтың ұлттық өнері домбыра жасау кәсібімен айналысып келеміз. Алдымен былтырғы жылы ауданымыздағы шебер Досқұл Ерболат домбыра жасаушы ағамыздың үйіне барып, осы оқушылармен домбыра жасау әдістерін, тәсілдерін үйреніп, меңгеріп, шағын балашық домбырасын жасадық. Қазіргі кезде осы үйренген шебер ағамыздан үйренген домбыраларды өзіміз шеберханамызда жасап, үйірме сабағында пайдаланып жатырмыз. Мақсатымыз оқушыларды өзіміздің қазақ ұлттық салт дәстүрін сақтауға, шеберлігін, өнерін үйренуге, сонымен қатар ұлттық тәрбие беру, кәсіпкерлікке баулу болып табылады.